Мираш Жүгінісовтің жағымды жаңалықтары жиналып қалыпты. Әнші олармен бөлісу үшін арнамызға атпасын тіреді. Барлығын бірдей айтпай, біртіндеп назарларыңызға ұсынамыз. Алдымен бейнебаянға тоқталайық. Ол орыс тілді королева Севера альбомына енген драма әніне түсірілген. Оның не жайында екенін білгіңіз келсе, экранға назар салыңыздар. Мирастың өзі баяндап береді. Ал, баста. Бейнебаян махаббат. Жақсы махаббат емес, енді орыс кері сондай болып кетті. Өте өзгеше стиль деп ойлаймын мен үшін. Мысалы мен бейнебаянда өзім бірінші рет ұрысып тұрмын. Кәдімгідей ар жақта ұрысып, қолынан итеріп сондай болып кетті. Негізі импровизация болды оның көп жерлері. Бірақ та сол жағымен қызықты деп ойлаймын. Жорда шығатын бейнеклип бір айдың ішінде түсірілген, сонымен қатар Мирас қазір қазақ тілді жаңа әндерін дайындауда. Сезімімді сөніп қалған ескі, шолпанымдай жағып едім кешкі, жүргенімді күтпей жанды ешбір. Үш әнде дайын болды қазір, бұйырса. Өзіме енді кәдімгідей қатты ұнап жүр соған. Жақында шығатын бір әнім бар. Оны осы бейне баянға дейін шығарам деген ойдамын. Әнің аталуын әлі қойған жоқпын. Әншінің қасында қолдап, әндерін жазып жүрген Мұратқа Бұловпен де біраз дүние дайындалуда. Айта кетейік, досымен құрған Әндетемін Проджектке тағы бір адам қосылыпты. Сонымен қатар Мираш Жүгінісовті жуырда халықаралық жобадан байқай аласыздар. Бұйырса, бір байқауға қатысқым келіп жүр, соған дайындалып жүрмін. Өтсем ғой деп жүрмін. Сәттілік тілеп қойыңыздар. Бұйырса, енді теледидардан көре жатарсыздар. Сәттілік серігім болсын. Бұйырса, дей бермей, тезірек тыңдармандарға жаңа туындыларын да ұсын. Ал біз асыға күтетін боламыз.